Құрамалы қорғанды үйің болады. Айнымалы төкпелі бейің болады. Халыққа бір тиын пайдасы жоқ, ай сайын бас қосқан жиын болады. Ішіне шынтақ айналмайтын, ежірей деген ұлың болады. Ақыл айтса ауырып қалатын, бидірей деген қызың болады. Алдыңнан кескестеп өтетін, кекірей деген келінің болады. Ішкенің сары су болады, берсең идің ішпейді, бірақ адам оған құмар болады. Қиналғанда шапағаты жоқ жақының болады. Ит пен мысықтай ырылдасқан еркек пен қатының болады. Жас баладан бейің болар, жас балшықтан үйің болар. Ат жақсысы арбада болар, жігіт жақсысы саудада болар. Көлдің суы бітіп табаны қалар, аттың жүйрігі кетіп шабаны қалар. Жақсының атағы кетіп азабы қалар, әулиенің әруағы кетіп мазар қалар. Сөздің маңызы кетіп самалы қалар, сүйтіп ақылы жоқ санасыздың заманы болар. Ертеңіне сенбейтін күнің болады, бетіңнен алып түсер інің болады. Алашұбар тілің болады, дүдәмалдау дінің болады. Әйелің базаршы болады, еркегің қазаншы болады, жылқы жұлдыз болады, қой құндыз болады. Кебір жерге теңеледі, әйел ерге теңеледі, көл теңізге теңеледі, сиыр өгізге теңеледі. Ақыр заман адамы сағынып тамақ жемейді, ашшыны ашшы демейді, тапқанын олжа дейді, әлхан білгенін молда дейді. Бір-біріне қарыз бермейді, шақырмаса көші көршіге кірмейді, сарылып келіп тосады, құны жоқ қағазды судай шашады. Ақыр заман халқының шайдан басқа асы жоқ, жақыннан басқа қасы жоқ, лағынет қамыты мойнында, жұмыстан қолының босы жоқ. Әр қашанда олардың көңілінің қошы жоқ. Бар шаруасы түп-түгел, енді мұның несі жоқ. Заман ақыр болар да, жер тақыр болар, халқы пақыр болар, балалар жетім болар, әйелдер жесір болар, әдесі мәдейтін кесір болар. Бас қосылған жерлерде әйел жағы ден болар, жаман жақсы айтса да өзінікі жөн болар. Орай салып бастарын, жалпылдатып шаштарын, тақымдары жалтылдап, емшектері салпылдап, ұят жағы кем болар, сөйткен заман кез болса, түзелуі қиын болар. Құбыладан шыққан күн жанып шығар дебеді, жалғаны жоқ бұл сөзім анық шығар дебеді. Балғын-балғын көлдерден балық шығар дебеді, екі басы қайқайып, қайық шығар дебеді. Қазақ сенің сорыңа, қырда қоқан, ойда орыс жарып шығар дебеді. Қылмысы жаққан қылықты алып шығар дебеді. Қылмысы жақпас қырсықты екі етігі су болып, бір жаратқан тәңірге налып шығар дебеді. Ауылдарын шоғылған, жаулықтарын тоғылған зайып шығар дебеді. Келіні айғыр кемпірі саяқ шығар дебеді. Бір уысқа толмайтын аяқ шығар дебеді. Тайпақ-тайпақ көлдерден балық шығар дебеді. Ол балықты аулайтын үш ашалы шанышқы қайық шығар дебеді. Қамыс жаққан пенделер алып шығар дереді. Қамыс жақпас қырсықты екі етегі су болып, бір жаратқан тәңірге налып шығар дебеді. Жаулықтарын туғылған, ауылдарын шуғылған, зайып шығар дебеді. Оқшантай жоқ, кісе жоқ, белбеу шығар дебеді. Жүгініш жоқ, малдаш жоқ, көлбеу шығар дебеді. Заман ақыр адамы менмен шығар дебеді. Үй басына тақ еткен келін шығар дебеді. Келісімен кіржиіп, саяқ шығар дебеді. Бір ұсқа тоймайтын аяқ шығар дебеді. Қай жақ болса қонысың сол жақ шығар дебеді. Бұзау тайынша танаға жүк артылар дебеді. Ағып жатқан дария суы тартылар дебеді. Өзі болған жігітке қыз артылар дебеді. Көкек айы болғанда кемпір күйлер дебеді. Ендігінің қатыны байын билер дебеді. Туған байым болар деп,
әруақ шығар деп еді. Сол әруақтың ішінен ыңғайы жоқ жаманның пышағы мен шақпағы қалып шығар деп еді. Біз қойға алған өгізің тегін дерсің деп еді. Егін егіп тарының сөгін жерсін деп еді. Жалаң аяқшар иттерін бегім дерсің деп еді. Алысқа деген қамыстан үй шығады деп еді. Сол үйіңнің ішінен құныс жауырын қой бұтты бей шығады деп еді.